Шығыс қазақстандық кәсіпкерлерге 14 миллиард теңге үнемдеп қалу мүмкіндігі туып тұр. Бұл үшін олар келер жылдың соңына дейін қазіргі салық қарызын төлеп тастауға жет. Бұл алдағы жылға жоспарланған салық амнистиясының көмегімен іске асыруға болатын жеңілдік. Шығыста шағын және орта бизнеспен айналысатын 3800 кәсіпкердің салық бойынша берешегі бар. Қазіргі уақытта қарыздың жалпы сомасы 37 миллиард теңгеден асады. Оның ішінде 23 миллиард 400 миллион теңге негізгі бөлігі. Аймақтық мемлекеттік кірістер департаменті осы мәселе бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Салық амнистиясына ілінбейтін бизнес өкілдері де бар. Согласно данного проекта, заң жобасы бойынша ірі кәсіпорындар, акцизделетін тауар өндірушілер мен жер қойнауын пайдаланушылар салықтық қарыздан босатылмайды. Жақын арада салық заңнамасы өзгертіліп, өсіммен айыппұлды алып тастау тәртібі нақты жазылады.